Нью-Йорк Таймс-те өзге де батыстық басылымдармен қатар Михаил Ходорковскийдің бостандыққа шыққаны туралы жазады. Ресейлік амнистиялар деп аталған мақалада автор осыған дейінгі оқиғалар легіне қысқаша тоқталады. Ол UKIS-тің бұрынғы басшысы қамақтан босатылғаннан кейінгі кезек Пусси Райт пен Гринпис белсенділеріне тиюі мүмкін деп жорамал жасайды. Қапастағыларға мейірімін төккен Владимир Путиннің бұл бастамасы аталған азаматтардың түрмеге заңсыз тоғытылғандығын мойындау емес, дейді мақала авторы. Ал батыл пікірімен ерекшеленген Блумберг өз мақаласын әділдікті Путинше орнату деп атапты. Ресейлік сот жүйесінің солқылдақтығына өз бағасын берген басылым, Путиннің Сочиде өткізілер қысқа олимпиада қарсаңында өзі туралы оң көзқарас қалыптастырып, өз имиджімен жұмыс жасауға кірісті деп болжам жасапты. Путин сұңғыла адам. Олимпиада ойындарына 48 миллиард долларды шығындау ілік іздеген құқық қорғаушылар мен өзге де наразыларға таптырмас мүмкіндік ретінде көрінген. Алайда олимпиаданың басталуына екі ай қалғанда Путин жағдайды өзгертуге кірісті деп жазады Блумберг. Дегенмен авторлардың ешбірі Михаил Ходорковскийдің қысқа уақыт ішінде аяқ асты түрмеден шығарылуына не себеп болғаны, әрі оның бостандыққа шыға сала Берлинге асыққаны туралы жұмған аузын ашпапты. Неміс сыртқы істер министрінің бұрынғы басшысы Ганс Дитрих Геншердің Ходорковскийдің босату туралы шешімінің қабылдануына ықпал еткені, кейін UKIS-тің экс-басшысын Германияға жеткізуге көмектескені де айтылмай қалды. Сондай-ақ 10 жылға сотталған Михаил Ходорковскийдің жазасын өтеп бітіруіне небары 8 ай қалғаны да ескерусіз қалыпты. Әлемдік көшбасшылардың Сочи олимпиадасына қатысудан бас тартқаны туралы атышулы мәлімдемесін іліп алған британдық Independent те өзгелерден қалмады. Бұл жолы Сочиге сес көрсеткендердің қатары Ұлыбританияның премьер-министрі Дэвид Кэмеронмен толықты. Министрлер кабинетіндегі ақпарат көзіне сүйенген газет британ үкімет басшысы олимпиадаға бармайтыны туралы ақпарат таратты. Премьер-министр дипломатиялық жолмен бірігіп әрекет еткенді құптайды. Ол қандай да бір байкот немесе сырт көзге тосын көрінер наразылықтарды қолдамайды, деп жазады басылым Даунинг-стрит өкілінің сөзіне сүйеніп. Бұл мәлімдемені жасаған Кэмерон адам құқын қорғаушылар мен белең алған гомофобияның қарсыластарына қатысты қандай да бір ұстанымын жасап отырғанын айтудан тартыныпты. Дегенмен Independent басылымы Сочидегі ойындарға француз, ақш және Литва президенттерінің қатыспайтынын жазады. Тәжік элитасы ұрланған көліктермен жүреді. Handelsblad газеті өз оқырмандарына даулы мақаланы ұсыныпты. Басылымның дерегінше Тәжікстанның жоғары лауазымды шенеуніктері мен олардың туыстарына тиесілі 200-ге тарта автокөлікке іздеу салынған болып шықты. Ұрланған автокөліктерді неміс пен литвалық тергеушілер GPS жүйесінің көмегімен іздеп тауыпты. Бірақ тәжік билігі жіберілген хатқа жауап бермегенімен қоймай, ұрланған автокөліктерге қатысты ешбір шара алмапты. Амалы таусылған Германияның ішкі істер министрлігі енді елдің сыртқы істер министрі Гидо Вестервелленің көмегіне жүгінуге мәжбүр болды, деп жазады басылым. Бірақ бұл дауға араласқан Германияның сыртқы істер министрлігінің әрекетінен де түк шықпады. Тәжікстан елшілігі бұл айыптаулардың еш негізі жоқ екендігін айтып, бәрін теріске шығарып отыр. Өйткені бұл көліктер Германиядан Тәжікстанға жеткенше бірнеше мемлекеттің үстінен жүріп өтті. Осы жолда көптеген кедендік органдардың бақылауында болды. Сондықтан құжаттарында кінәрат жоқ, деп жазады басылым. Ал Гардиан әлмисақтан бері маңыздылығын жоймаған тақырыпқа қалам тербепті. Басылым думанға толы мереке күндері көңілді отырыстардың салдарын қалай жеңілдетуге болатынын туралы жазады. Бас жазу әдістері деген мақаласында Салли Адамс қандай ішімдіктердің ағзаға ауыр екендігін тізбелепті. Денсаулық психологиясы пәнінен университетте дәріс беретін докторлық ғылым дәрежесі бар ғалымның мақаласы қызықты шыққан. Бас жазуға конгенер мөлшерінің тікелей қатысы бар. Конгенер алкоголь ферментациясы кезінде немесе ішімдік өндірісі кезінде қосылатын биологиялық қоспа. 70-ші жылдары жүргізілген зерттеулер құрамында конгенер мөлшері аз, таза этанолдан тұратын джин немесе арақ тәрізді спирттік ішімдіктердің зияны конгенері көп, бренди мен қызыл шарапқа қарағанда анағұрлым аз екендігін көрсетті, дейді мақала авторы. Бірақ бас жазу ісі биологиялық әрі физиологиялық құбылыс ретінде аз зерттелгенін ескертеді. Бұл сала әлі тыңғылықты зерттелмеген, сондықтан ішімдік ішіп көңіл көтеруге құмар азаматтар ең алдымен осы факторды ескергені жөн, деп түйіндейді мақала авторы.